Кетті. В общем, прессті потом әдемі қылып салатын боламын, себебі деген мен особо опытым жоқ пресс салудан, яғни деген мен пресс сала алмаймын. Сонда да жарайды, жарайды, бұл әдемі қылып сала салу керек еді негізі, былай болатын еді ғой. Жарайды, жарайды, потом салатын боламыз оны. Не істейміз оның прессінде да? Уже мынау денесі кетіп бара жатыр ғой халықтың, қарасаңдаршы. Уже мынау, қараңдар, ботамен денесі кетіп бара жатыр. Міне, қарап тұрсыңдар, бірақ ештеңе түсінбей тұрсыңдар да. Ты что, что ты такое деп тұрған шығарсыңдар да. Дұрыстап тұрып қараңдар, өйткені былай алдан қарасаңдар, міне, уже мынау пресс, мынау денесі, көріп тұрсыңдар ғой, мынау аяғы да. Қазір деген бұның қолы мен басы ғана қалды салып. Абракадабрака, уф, суф дейсің ғой. Мә, братан, мен жібере салшы, мен ұстап алдым, пожалуйста, мен жібере салшы деп мынау жылағысы келіп тұрған шығар мына жерде да. Бірақ біз деген жібермейміз. Сен қанша жерден Халк бар ғой, мен сені үлкен гигант қылып салып жатырмын ғой, сондықтан до конца салуым керек. Міне, аяғы кетті, пресс кетті, мынау уже басы, міне ше, мынау уже көзі, көріп тұрғандарындай көзін айтсаңдаршы, ой, құдай.